Армысыздар агайын, тикелей эфирде күн тәртибі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабулұлы. Қадірменді студия қонақтары хабарымызға қош келдіңіздер. Бүгін үкіметте мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қолдау көрсету шаралары жан-жақты талқыланды. Осы үкімет отырысында талқыланған негізгі мәселелер қандай, мүгедек жандарға мемлекет тарапынан қандай көмектер көрсетіліп жатыр және инклюзивті қоғамды жүзеге асыру барысында біз қандай іс-шараларды қолға алып жатырмыз. Осы және басқа да сұрақтарды бүгінгі хабарымызда жан-жақты талдайтын боламыз. Қазір хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Жансая Төлеужан, Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігі жұмыспен қамту департаментінің бас сарапшысы. Таңсәуле Серіков, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты. Жұлдыз Мұқашева, Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігі арнайы және инклюзивті білім беру департаментінің арнайы білім беру басқармасының бас сарапшысы. Сонымен талқылауымызды бастасақ, кешіріңіздер, қазір бізге Zoom арқылда байланысқа шығып тұрған спикеріміз бар екен. Лунара Нуриденова, Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігі инклюзия департаментінің бас сарапшысы. Сонымен талқылауымызды бастасақ, қазіргі осы бүгінгі үкіметте отырысында талқыланған негізгі мәселелер, онда негізінен осы мына инклюзивті қоғамды біз қалай қалыптастырып жатырмыз, жалпы мүгедек жандарға көмекті мемлекет деңгейінде қолға алып жатқан тетіктер қандай, қандай іс-шараларды жүзеге асырып жатырмыз, әлі қандай түйткілдер бар деген мәселе көп көтерілді. Соның ішінде өзекті мәселе ретінде айтылған мына мүгедек жандарды жұмыспен қамту мәселесі. Әрине, бұның пайыздық мөлшері қазір елімізде әлде болса төмен екендігі белгілі болды және оған байланысты үкімет басшысы арнайы министрліктерге, әкімдіктерге тапсырмалар жүктеді. Жалпы енді Жансая ханым, жалпы осы мәселелерге байланысты қандай мәліметтеріңіз бар, сонымен бөліссеңіз, Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің бұл бағыттағы жұмыстары қалай жүріп жатыр? Қазақстан Республикасының әлеуметтік кодексіне сәйкес мансап орталығына жүгінген әрбір азаматқа оның әлеуметтік мәртебесіне қарамастан тиісті жұмыспен қамту шаралары жүргізіледі. Бүгінгі таңда мүгедектігі бар адамдарды жұмыспен қамту бойынша бірнеше механизм бар. Оларға жергілікті атқарушы органдар тарапынан бекітілетін квота шеңберінде жұмысқа орналастыру, одан кейін жұмыс берушілерді ынталандыру мақсатында арнайы жұмыс орындарын құру және де олардың субсидиялау шығындарын субсидиялау, сонымен қатар халықтың әлеуметтік осал топтарына жататын азаматтарға грант беру және де кәсіптік негізгі оқыту, қысқа мерзімді оқыту сұранысқа ие мамандықтар бойынша сондай-ақ мемлекеттік субсидияланатын қолдау шаралары жүзеге асырылады. Осы квотаға келетін болсақ, жергілікті атқарушы органдар жыл сайын ауыр жұмыстарды, зиянды, қауіпті жұмыстарды қоспағанда жұмыскерлердің тізімдік саны 50-ден асатын ұйымдарға квота белгілейді 2-4% аралығында. Белгіленген квота шеңберінде жұмыс берушілер мүгедектігі бар адамдарды жұмысқа алуға міндетті. Сонымен қатар осы халықаралық тәжірибеге сәйкес 2018 жылдан бері бізде жұмыс берушілердің шығындарын субсидиялау қарастырылған. Ол дегеніміз мүгедектігі бар адамды жұмысқа орналастыратын адам, мүгедектігі бар адамды жұмысқа алу кезінде оның жұмыс орнын арнайы жабдықтайды ғой. Мысалы, компьютер деген сияқты арнайы аппараттар, немесе орындығы, стол орындығы деген сияқты заттарды мемлекет тарапынан субсидиялаймыз. Субсидия мөлшері 300 айлық есептік көрсеткішті көрсетеді, яғни 1 миллион 200 мың теңгедей көлемінде жұмыс берушіге төленеді. Осы бізде механизм 2022 жылы қайта қаралды. Осы құрылған арнайы жұмыс орындарына жұмысқа алатын адамның, азаматтардың жалақысы субсидияланатын болады. 2023 жылдан бері бізде осы жұмысқа алған азаматтардың, алғашқы жылы жұмысқа алған азаматтардың 70% мемлекет төлесе, 30% жұмыс беруші өзі төлейді. Кейінгі екінші жылы 65% мемлекет төлесе, 35% жұмыс беруші төлейді. Одан кейінгі үшінші жылы 60% төлесе, 40%
Үшінші жылап мемлекет төлесе 40% жұмыс беруші өзі төлейді. Сонымен қатар бізде жаңа тоқталғандай еңбек нарығында сұранысқа ие мамандықтар бойынша оқыту жүргізіледі. Ол жұмыс берушілердің сұраныстары бойынша жүргізіледі. Жұмыссыз азамат пен жұмыс беруші арасында белгілі бір шарт жасалып, 6 ай мерзімге жасалады ол шарт. Оқыту аяқталғаннан кейін сол жұмыссыз азаматты жұмыс беруші өзіне жұмысқа алады. Сонымен қатар бізде грант бар деп айттым жана. Ал енді бір нәрсені сұра кетейікші, жана атап өткендей, бұл осы жұмыспен қамту мәселесіне байланысты, мына пайыздардың неге аз болып жатқандығы, бұған сонда жергілікті әкімшіліктер әлде болса назар аудармай жатыр ма, немесе жана айттыңыз ғой, сіз арнайы квоталар бар деп, иә, соны мысалы жұмысқа қабылдау квоталарын соны қаншалықты кәсіпорындар орындап жатыр біздің елімізде? Бұған өзі ерекше назар аударып көн жауапкершілікпен қарай ма жалпы? Иә, ерекше назар аударамыз, мониторинг жүргіземіз. Жыл сайын әрбір республикадағы әрбір өңір бойынша ондағы мүгедектігі бар адамдардың саны, бос вакансиялардың саны, бос жұмыс орындарының саны, сол квотаны орындай алатын ұйымдардың саны ескеріледі, анализ талдау жасалынады, одан кейін барып бекітіледі. Квота негізінен мысалы мемлекеттік қызмет орындарына, одан кейін арнайы арнаулы күштер, әскери күштер сияқты белгілі бір талаптарға сәйкес жұмысқа алынатын азаматтарға ол жерде квота белгіленбейді. Тек қана мысалы мектептерде квота белгіленеді, тек мұғалім ретінде жұмысқа орналасу үшін, ұстаз ретінде білім беру ұйымдарына жұмысқа орналасу үшін арнайы конкурстан өту қажет қой, тестілеуден өту қажет. Бұл жерде мектептерде мысалға вахтер сияқты, одан кейін тағы да енді сондай арнайы біліктілік талаптылық жоқ жерде сондай квота белгіленбейді. Жақсы. Енді Таңсәуле мырза, осы мәселеге байланысты өзіңізге сұрақ. Жалпы енді шынымен де осы үкімет жетекшісі осы үкімет отырысында осы мәселеге ерекше назар аударды. Шынымен де мына әкімшіліктер әлде болса бұл мәселеге жіті назар аударып жатпағандығы, соған енді алдағы уақытта қандай тетіктерді іске қосу керек, арнайы министрліктерге де әкімдіктерге де арнайы тапсырмалар жүктеді. Жалпы өзіңіз осы мүмкіндігі шектеулі азаматтармен жиі араласасыз, жалпы олардың мәселелерін жақсы білесіз. Осы бағытта қандай мәселелерге ерекше назар аударуымыз керек? Негізі мынау мүгедектігі бар тұлғалардың тұрмыс тіршілігін, жағдайын жақсарту мақсатындағы тетіктерінің бірі ол жұмыспен қамту ғой. Әрине. Бұл туралы мен депутаттық сауал жолдаған болатынмын үкімет басшылығына. Бірақ дей тұрғанмен іс шаралар жасалынып жатыр. Өткен жолы үкімет сағаты да болды, иә, еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігімен. Ол жерде де мен осы сауалды көтеріп сұрақ көтерген болатынмын. Дей тұрғанмен парламентте инклюзивті парламент тобы бар. Сол топ шеңберінде әр келген заң жобалардың шеңберінде сұрақтар көтеріліп жатады. Бұның бәрі мүгедектігі бар тұлғалардың құқығын қорғау және де тұрмыс тіршілігін жақсарту мақсатында. Ал енді ең бір халықтың ортасында таралған дүние бұл жәрдемақыны көтеру, сұрақтар көтеріледі. Ал енді біз басқа жағынан қарайтын болсақ, жаңағы жұмыспен қамту бойынша, иә, министрлік тиісті квоталау принципін қойды. Бірақ бұл жерде мониторинг дейді. Мониторинг болсын, басқа болсын, дұрыс деңгейде жұмыс жүргізіліп жатқан жоқ. Неге? Өйткені біз өңір аралаймыз ғой. Өңір аралаған кезде өңір басшысы менен сөйлесіп, тілге тиек етіп, міндетті түрде осы сұрақты қойған кезде олар бұндай жалпы бұйрық бар екенін білмей жатады. Ондай да бар. Бар ма деп. Ал енді мынандай мәселе. Бүгінгі таңда өкінішке орай күннен күнге мүгедектігі бар тұлғалардың саны көбейіп келе жатыр. Бүгінгі таңда тиісті министрліктің ақпаратынша 734 мың мүгедектігі бар тұлғалар. Оның сол тиісті уәкілетті органның ақпаратынша 54% еңбекке қабілетті жастар. Енді осы еңбекке қабілетті жастарды біз не істеуіміз керек? Біз жұмыспен қамтуымыз керек. Бұл кісілер айтады, біз жұмыс орталығын бәрін тиісті
пункттерді ашып қойдық, өтініш беру керек. Ешкім өтініш бермейді. Ол өзі тағдырдан тауқымет көріп отырған азаматқа біз міндетті түрде ақпарат ретінде жеткізуіміз керек. Ынталандыру ретінде жеткізуіміз керек. Біз максималды түрде өмірге қайтып келетіндей, тұрмыс тіршіліктің қызуына бірге араласатындай жағдай жасауымыз керек. Ол не нәрсе? Ол біздің әр мемлекеттің беріп отырған әр қызметінің түрін бірінші ол қол жетілімділік жасауымыз керек. Қол жетілімділік деген кезде жалпы мүгедектік бар тұлғаның образын сұмдайтын болсақ, ол арбадағы отырған адам, оған барлық керек нәрсе ол пандус деп ойлайды. Ол олай емес. Өйткені біз ең бірінші нені жасауымыз керек? Біз анау мемлекеттің беріп отырған қызметі бар ғой, соны қол жетімді қылуымыз керек. Ол мемлекеттің қызметі не нәрсе? Ол білім. Мектеп білімі, орта білім, ол жоғары білім, ол жаңағы жұмыс орнын ашу. Жұмыс орнын ашқан кезде біз тек қана компьютермен шектелмеуіміз керек. Ол мүгедектігі бар тұлға тек қана компьютер жоқ. Біз шама шарқысы келгенше не нәрсе жасай алады? Біз соған жағдай жасауымыз керек. Мен өйткені ол өз басымызда бар. Аш бала мен тоқ бала ойнамайды. Ол өз басынан кешпегеннен кейін ол тікелей қатынасы болмағаннан кейін ол проблемаларды білмейді. Сол себептен бірте-бірте біз сондай орта қалыптастырып, сол қызмет етіп жатқан азаматтарды ынталандыру мақсатында жұмыс жүргізіп, елдің баласы барды, жұмыс істеп жатыр, демек сенің де қолыңнан келеді. Елдің баласы оқып жатыр, демек сенің де қолыңнан келеді деген мақсатта. Оқу бағдарламасы. Осы жақын арада мен Сәтбаев университетіне бардым. О жерде мүгедектігі бар тұлғаларды, студенттерді қолдау орталығы бар. Сол жерде арнайы есту сөйлеу қабілеті бұзылған азаматтарға арнайы аудитория жасақталынды да. Сол кезде барғанда биыл 30-ға жуық баланы қабылдапты екен. Ата-аналарының қуанышындағы шегін мен айта алмаймын. Неге? Өйткені ол кез келген университеттер емес, ол бірен-саран енді ол аяқ басып келе жатыр. Өйткені неге? Біз мемлекет басшысы да қолдау жүргізіп жатқаннан кейін. Бұл бағытта. Өздеріңіз жақсы білесіздер, президенттің қолдауының арқасында осы инклюзивті азаматтар парламентке келіп жатыр. Демек, біз әр әкімшілікте, әр квази-мемлекеттік ұйымдарда біз бірінші өшірет сол мүгедектігі бар тұлғаларға қатысты жұмыс орнын ашып, көшеден ұстап алмай жақсы ұсыныс ретінде айтып бастайды. Ғылым университетін, ғылым және жоғары білім министрлігінің ұсынған гранттарынан 1% бөлді ғой. Сол 1%-ді қазіргі таңда бүкіл Қазақстан бойынша 2000-ға жуық студент оқып жатыр. Солар бітіргеннен кейін соларды міндетті түрде сол мемлекеттік, квази-мемлекеттік мекемелерге жұмысқа тұрғызуын қамтамасыз етіп, біз елге көрсете алатындай, мысал ғып бере алатындай тұлғаларды көрсетіп, біз осындай ынталандыру жүргізіп жатсақ, мемлекет тарапынан жасалынып жатыр. Жаңағы қарындасымыз айтып жатыр ғой, арнайы бағдарламаларда бар, субсидияларда бар, жеке меншік мекемелерге де сен мына азаматты жұмыс қалатын болсаң, саған осындай жеңілдіктер. Бірақ менің пайымша бұл жерде ақпараттың жетіспеушілігі. Әлі күнге дейін біз сол бұрыннан қалыптасқан қағида, мүгедектігі бар тұлға бұл масыл, мүгедектігі бар тұлға бұның қолынан ештеңе келмейді, бұған бар керек нәрсе пандус пен памперс, бұған жәрдемақы береміз. Жоқ, біз бұл ойдан арылуымыз керек. Қоғамда мысалы менде күніге көптеген сауалдар келіп жатады. Соның біразы, аға, сіз айтып едіңіз ғой жұмыспен қамту туралы, мені жұмысқа алмай жатыр дейді. Әлі күнге дейін, демек, мемлекеттік үкіметтің шеңберінде бұл жұмысты айтуын айтып жатыр. Орындау атқарушы органдарда кінәрат бар ма деген ойлаймын. Себебі үкіметтің берген қаулысын дұрыс түсінбейді, яғни дұрыс жеткізе алмайды. Я болмаса дұрыс орындай алмайды. Неге? Өйткені әр өңірде, мысалы мен Қарағанды облысын мысал қып келтіре аламын. Облыс өңір басшысы айтты, биылғы жыл мүгедектігі бар тұлғалардың жұмыспен қамту орталығы деп жылы деп атаймын. Деді 24-ші жылда
Қарағанды облысында 18 мыңға жуық мүгедектігі бар, еңбекке қабілетті мүгедектігі бар тұлғалар бар. Соларды максималды түрде жұмыспен қамтуға тырысамыз. Егер мен жыл соңына дейін кем дегенде 1000 адамды мен жұмысқа қамтитын болсам, демек мен жұмысты дұрыс атқардым деген сөз деді. Ол міне осы қағида әр өңірде емес, әр азаматта, әр басшының басында болатын болса, дұрыс айтасыз, әр мекеменің басшысында да болу керек. Бұл жерде қараңыз, мүгедектігі бар тұлғаның бірінші топталайықшы, иә, бірінші топтағы 95 мың теңге алады. Иә, екінші топтағы, егер бала кезінен болатын болса 79 мың теңге, егер туа біткен болатын болса, осы жүріп алған мүгедектік болса 76 мың теңге. Үшінші топтағы бала кезден келетін болса 69 мың теңге, жүріп алған мүгедектік болса 52 мың теңге. Енді осы 52 мың теңгеге, иә, қалай өзін өзі асырайды ол? Ол айлығына жете ме, шайлығына жете ме? Ертең біз осы жақын орада мен сауал жасадым, мынау мүгедектігі бар тұлғалардың зейнетке шыққандағы жағдайы. Ол қалай болады? Ол айлығы мен шайлығына жеткізе алмай жатқан адам ол қалай жинайды ол? Біз соны ойлауымыз керек. Ертеңін қамтамасыз ететіндей азаматқа жасауымыз керек. Ауырғысың, сенің қолыңнан ештеңе келмейді, дәрің іште тыныш отыр, оны айта беретін болсақ, ол дұрыс болмайды. Дұрыс айтасыз. Ол қалай болады? Қолыңнан келген жұмыс не келеді? Мынаны жасап көрейік. Иә, ұсыныс ретінде айтып отырсыз. Иә, ұсыныс ретінде мынаны жасап көрейік. Мынау сенің алып отырған жәрдемақыңа мынау қосымша. Иә, ол кісінің өзінің де қызығушылығы басталады. Иә, қоғаммен тығыз байланысады. Жаңағы қаражатты болғаннан кейін семьясының да жағдайы реттеліп дұрыстай бастайды. Жаңағы кредит мәселесі, иә, қазіргі таңда мүгедектігі бар тұлғаға кредит берілмейді. Иә, ел кредитін арламай жүр. Неге? Өткен мен бір эмилианттар отбасына бардым, ол кісілерде кішкентай ғана бір соток бір жері бар шығар. Иә, сол жерге агарот неге соны тұздайды да қызды сатады. Соны сіздерге не керек десем, ол кісілер бізге ештеңе керек жоқ дейді. Мен мына 100 банканы тұздаймын, маған бірақ нәрсе, осыны сатуға маған ешкім кедергі жасамасыншы дейді. Екеуі ерлі зайыптылар еңбектеп жүріп еңбегін табады. Міне ол мысал ма? Мысал. Ештеңге, мен солар холодильник алуға бір 100 мың теңгеге бізге несие бермейді дейді. Ол дегеніміз ол өте жақсы нәрсе ғой. Ол кісілер несиеге ынталанып жатыр. Өздері еңбектеніп жатыр. Өздері еңбектеніп жатыр. Ештеңе сұрап жатқан жоқ. Мүмкін кәсіпті айналдыруға. Міне, мынау грант. Сол грантты көбісі несиелер беру керек па? Анау өзінің кәсібін ашуға гранттар үйлестіріп жатыр. 1,5 миллион шамасында ғой. Иә, ол керемет ақша емес. Егер бастамасын бастап шағын кәсіпкерлікке бұл шағын кәсіпке, мынау кәсіптен қазақтың бір жақсы сөзі бар ғой, жілік майы татиды ау деген. Иә, жілік майы татиды ау, мынадан бірдеңе шығады ғой дегенде әрі қарай біз ынта беретін болсақ, ол ешкімге тәуелді болмайды. Мүгедектігі бар тұлғалардың ең бірінші дүниесі, біз соны ұғынуымыз керек әлгі. Көмек, көмек дейді ғой, біз көмектен арылуымыз керек. Біз қолдау деген мәселеге жағдай жасауымыз керек. Демеу жасап жіберу, қолдау жасап жіберу. Ешкімге тәуелді болмаса, вот міндетті түрде өз құқығын өзі қорғай алатындай, аузындағы сөзін дұрыс жеткізе алатындай, мен мынандай жасайын деп едім, сіз маған уже жоғары деңгейде, сіз мынандай жағдай жасайық, мен университетке оқиын деп едім, мен магистратура, докторантураға түсейін деп едім, мен болашаққа барғым келеді, болашақ бағдарламасымен. Міне сондай деңгейге жететіндей біз жағдай жасауымыз керек. Ал біз өкінішке орай қазіргі таңда қатты айтсам кешірім өтінемін, памперс пен пандустың ортасында жүрміз, не істерімізді білмей. Заң жобасынан келтіріп жатырық. Анау осы жақында байланыс саласында мен айтам, әр байланыс операторы өзінің беретін қызметіне мүгедектігі бар тұлғаларға арнайы тариф жасаңыздар. Неге? Өйткені мен ауыл партиясының уәкілімін. 38% мүгедектігі бар азаматтар ауылда тұрады. Енді олардың тауатын нәпақасы не? Енді олар барлығы ауыл шаруашылық қызметіменен жұмыс істей алмайды. Екінің бірі комбайнға отыра алмайды. Қайта ондай мысал бар. Мысалға да келтіруге болады. Бірақ
дей турган мен олардын онлайн жумуш аткарууга мүмкүндүгү бар. Онлайн сауда саттык деген казыр кәсиптик жумуштар бар. Мына соган биз колдоо ретинде эмне иштеуибиз керек? Ол биз жеңилдетилген тариф жасап берүүбүз керек. Ол IT саласы дегенimiz IT саласы коомдагы не мүмкүнчүлүгүн таңдамайды. Кез келген мамандыкты, кез келген жумушту аткарууга болот. Буга эмне нерсе жасаганыбыз керек? Биринчи биз колдоо жасаганыбыз керек. Үйрөтүүбүз керек, колдоуубуз керек. Экинчиси кедерги жасамауыбыз керек. Эң башкы кедерги жасамау керек. Сенин колуңдан келмейт, сени алганымша сау адамды алғаным жақсы, басымды қатырмаш. Сол түсінікті бұзу керек, дұрыс айтасыз. Осындай сөздер айтылады, кеудесіне итеріледі, жұмыс орнына бара алмайтындай, жұмыс орнына кіре алмайтындай, дәретханасына бара алмайтындай жағдай. Бұл элементарный нәрселер ғой. Біз қолға алып, оны жеркенбей, оны қолдап, өзіңе қарағандай тік қараса, ол кез келген адам сияқты, кез келген қоғамның мүшесі ретінде қарау керек қой. Сол кезде ол жұмыс болады. Мүмкін менің қазіргі айтып отқан сөзім бір ертегі сияқты, я болмаса жоба шеңберде бір депутаттың сөзі емес. Бұл мен парламентке келгенге дейінгі көзім жеткен пайым. Себебі мен парламентке дейін мен университеттің профессоры болдым. Техника ғылымдарының докторы. Мен докторлық диссертациямды қорғауға барғанда менен де сұрақ болған. Сен өз тағдырыңды қабылдаған азаматсың ғой. Ғылым менен инклюзия екеуі бір-біріне іспеттес нәрсе емес. Сен елдің аяғына оратылып не болды? Үйге отырмайсың ба? Деп сондай сұрақтарды болды. Ал енді бүгінгі таңда қоғамның қабылдауының арқасында, бір екіншісі президенттің қолдауының арқасында, үкіметпенен тығыз байланыстың арқасында міне осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Демек, мүгедектігі бар тұлғалар бізде бүгін парламентте, ертең ол үкіметте де пайда болуы мүмкін. Сол себептен акиматта да болуы мүмкін. Сол себептен біз әр деңгейде біз өзіміз соған жұмыс жасауымыз керек. Шымкент қаласына бардым. Әкімнің орынбасарымен сұрадым. Әкімнің мүгедектігі бар тұлғалардың мәселесі бойынша кеңесшісі кім? Десем, мүгедек баланы тәрбиелеп отырған ана дейді. Мен оған қарсы емеспін, бірақ ананың жөні бөлек, мүгедектігі бар тұлғаның жөні бөлек. Екеуі екі түрлі іспеттес нәрсе. Сіздер пока ол жерге мүгедектігі бар тұлға келмейінше активті, мықты жұмыс жасай алатын сіздердің жұмыстарыңыз алға баспайды, өкінішке орай. Бұл жерде осындай бір пайым қабылда болу керек. Мысалы, Қарағандыға айтайық, қайта-қайта айта бердім, өйткені мен өзім өңірім, өзім білемін. Нияз Әділұлы Сүндетәлі талай жылдан бері мүгедектігі бар тұлға өзінен басынан өткеннен кейін қоғамның белсендісі, сол себептен көп нәрсе жермен көктей, ол жерде біраз нәрселер жасалынған. Барлығы жасалмаса да, бұл қазір мынаның бәрін жасап тастаймын деген ол бірден мүмкін емес. Бірақ біз алға басқан дүниені тоқтатпауымыз керек. Дұрыс, өте жақсы. Бұл енді шынымен де мына өркениетті елдерде әбден қалыптасқан шаруа ғой бұл. Біз енді дұрыс айтасыз, бізде жаңағы қоғамдағы көзқарасты өзгерту керек. Арнайы мектептерден бастап, жоғарғы оқу орындары болсын, мекемелер болсын, қандай тіпті атап өтсек әкімдіктердегі айтып отырған мәселелеріңіздің бәрі өте орынды. Өйткені сіз осы ортада жүргеннен кейін бұл азаматтардың бүкіл мәселесін жақсы білеміз ғой. Қарапайым азаматтар кейбір мәселелерге назар аудармауы мүмкін, бірақ сіздің айтып отырған мына пікірлеріңіз, мына ұсыныстарыңыз өте орынды, және оны мына министрліктің өкілдері біздің бүгін хабарымызға қатысып отыр, және осы хабарымызды көріп отырғанда үкімет өкілдері бар ғой. Осы айтылған ойлардан, осы ұсыныстардан әрі қарай қорытынды шығарып, оны жөндеудің қандай тетіктері бар, соны да алдағы уақытта ойластырады деген ойдамыз. Қазір мен мына оқу және ағарту министрлігінің өкілдері біздің хабарымызға келіп тұр. Жалпы енді осы арнаулы мына қолдауды қажет ететін балаларды оқыту, оңалту, тәрбиелеу бағытында қазір қандай іс-шаралар жүзеге асып жатыр, сол туралы қандай мәліметтеріңіз бар, сонымен бөліссеңіз. Енді арнайы оқытуды қажет ететін балаларды оқыту, тәрбиелеу, оңалту елімізде 496 арнайы білім беру мекемелерінде жүзеге асырылуда. Және жыл сайын бұл арнайы мекемелердің саны артуда.
түзету кабинеттерінде кезекте тұрған балаларды қамту, қамтудың енді балама тетігі ретінде 2023 жылдан бастап арнайы педагогикалық, психологиялық қолдауға мемлекеттік білім беру тапсырысын орналастырудың механизмі енгізілген болатын. Ол еліміздің 5 өңірінде жүзеге асырылып, 2000-нан астам бала қолдаумен қамтылып отыр. Және елімізде атап айтқанда осы арнайы педагогикалық психология қолдаумен қолдау 84%-ға жетуде қазіргі таңда. Еліміз бойынша. Еліміз бойынша. Жалпы енді мына еліміздегі мына мүмкіндігі шектеулі балаларды оқытуда қаншалықты мектептерімізде жағдай жасалған? Ya, енді ерекше білім беру қажеттіліктері бар балалар арнайы білім беру ұйымдарында ғана емес, және де жалпы білім беру ұйымдарында білім алуда. Олар осы балалардың 62 мыңы инклюзивті біліммен қамтылған. Бұл үшін мектепке дейінгі ұйымдардың 69%, мектептердің 88%, және колледждердің 80% қамтылып отыр. Яғни аталған жағдай кедергісіз орта құру және қажетті мамандармен қолдау қарастырылған. Яғни бүгінде елімізде 2,5 мыңнан астам педагог ассистент балаға қолдау көрсетуде. Және білім беру ұйымдарында 1 мыңнан астам арнайы қолдау кабинеттері жұмыс жасайды, онда 6,5 мыңнан астам арнайы педагог түзету жұмыстарын жүргізеді. Және де айта кету керек, мүмкіндігі шектеулі балаларға арнайы оқулықтар, оқу әдістемелік кешендер кезең-кезеңмен әзірленуде. Солар осы жаңартылып отыра ма? Иә, ол жылдан жылға бізде әзірленіп, жаңартылып отырады. Қазір де ол жұмыс жасалып жатыр, және де арнайы оқу жоспарлары мен бағдарламалары бір ай және үлкейтілген қарпымен әдістемелер әзірленіп, қазіргі таңда қолданыста. Жақсы. Тансоли Мырза, мына осы арада мына жаңа оқыту түрлі оқулықтар бар ғой. Енді кейде мысалға бұл мәселеде ол арнайы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арнайы тәжірибелік оқу әдістемеліктер жасалады ғой. Осылардың барысы бізде қалай жаңартылып отыра ма? Осы жүйе қалай жолға қойылған? Мынаны ара жігін жасап алуымыз керек. Иә. Оқу бағдарламасындағы мүгедектігі бар балаларға қатысты. Менталді ақауы бар балалар, және де менталді ақауы жоқ балалар. Менталді ақауы жоқтарға біз барыншама ешқандай шектеусіз жұмыс жасауымыз керек. Ол кімдер? Есту сөйлеу қабілеті бұзылған азаматтарға, көру қабілеті бұзылған азаматтарға, және де тірек қимыл аппараттары бұзылған азаматтарға. Енді біз қол жетімділік деп жаңа мен айтып кеттім ғой. Ол қол жетімділік, ғимараттан қол жетімділігі емес, мынау оқу құралдарының қол жетімділігі, және оқу бағдарламасының қол жетімділігі. Қазіргі таңда әр 25 балаға бір сыныптағы екі бала мүгедектігі бар баланы оқуға құқылы. Неге? Ол бір, екінші жаңағы педагог және педагог ассистент. Бұл жерде бір үлкен жібербаған оқулығымыз бар. Педагог ассистенттің негізгі міндеті. Кейбір жерлерде сол педагог ассистенттің міндеті ана баланы дәретханаға ертіп апарып, асханаға апарып отырғызу деп ойлайды. Жоқ, педагог ассистент ол мынау оқытуға, үйретуге көмекші азамат. Оның біз негізгі бар күшімізді осы кісілерге салуымыз керек. Неге? Өйткені ана балаға сенің беріп отырған бағдарламаңды, мұғалімнің беріп отырған бағдарламаңыз дұрыс жеткізу. Біз оны өкінішке орай мұғалімнің басына артып қоямыз. Ол 25 балаға бөлек үйретеді, және 2 балаға бөлек үйретеді, сөйтіп жүреміз. Бір жағынан бөлек деп тастайды ғой сонда, былай қарасаң. Ол қоғамды бірге отырса да жаңағыдай бөлек дейді ғой. Ал бұл жерде басқаша дүние. Ол бір. Екіншіден, мынау білім оқу бағдарламасы мектеп деңгейіндегі, колледж деңгейіндегі біз бейімдеуіміз керек. Бейімдеу керек. Бейімдеу үшін бірінші ымжым тілінде жазылған азбука бола ма, жаңағы
қалай түшеді? Букварь дейді, я болмаса. Иә, арнайы кітаптар ғой. Әліпби ымжым тілінде жазылған, Брайль тілінде жазылған. Ол үшін күніге шыған әріптесім сауал жолдады. Ол да қоғамның ортасында көп қойылып жүрген сұрақ. Ымжым тілін негізгі тілдің сөйлеу тілі деп официалды түрде қабылдау. Сол жұмыстан жасату. Және де оқу бағдарламасын бейімдеу. Неге жаңа мен айтып кеттім, университетке барғандағы. 10 мен 11-ші сыныпқа көзі көрмейтін азаматтарға, есту сөйлеу қабілеті бұзылған азаматтарға оқу бағдарламасы жоқтың қасы. Сол себептен олар университетке түсу үшін арнайы колледжға барып түседі. Сосын кейін уақытын жоғалтып барып, университетке келіп түседі. Ал енді университеттің жағдайын келетін болсақ, университет көп университеттер дайын емес. Дайын емес. Неге? Өйткені мүгедектігі бар балалар университетке жетпейді ғой. Ол жаңағы колледж деңгейінде, басқа деңгейде қалып қояды. Неге? Өйткені ойлайды, анау мүгедектігі бар тұлға, ол повар, я болмаса шаштараз, есту сөйлеу қабілеті бұзылған азаматтарға. Жоқ, олар да оқи алады. Олар да ертең осындай жоғары деңгейде жеткізе алады. Мен шетелдік азаматтарды мысалға алады. Біз шетелдік азаматтарды мысалға алмай қойық. Біз өзіміздің азаматтар бар қаншама мысалға алатын. Зағипжанға қатысты болатын болсақ, болашақпен оқып келген біздің Қазақстанда жалғыз академик Мира бар. Сол қарындасымызды айтып қалады, қазір аты тіліме түспей тұр аузыма. Енді жалпы біз осы жерде жасайтын болсақ, мүмкіндікті жасайтын болсақ, яғни анау техникалық университеттер, олар техникалық мамандықты сол мүгедектігі бар азаматтарға бейімдеп жатыр. Демек, біз гуманитарлық мамандықтарды да бейімдей аламыз. Қарағандыда, қайтадан Қарағандыға келдім, құрылыс техникалық колледжі бар. Ол жерде арнайы топтар бар, мүгедектігі бар балалар оқитын. Ол жерде жаңағы дизайн, экономика деген сияқты, құқық деген сияқты мамандар соған дайындалады. Енді техникалық мамандық сварщик. Ол жерде де мүгедектігі бар балалар оқиды. Біз жалпы осыған қарауымыз керек. Дұрыс, дұрыс, жақсы, таңсыз. Өте жақсы ұсыныстар. Шынымен де енді министрліктің өкілі әрине былай министрлікте де атқарып жатқан жұмыстар бар екендігі белгілі, бірақ енді сол ортадан шыққан азамат ретінде сіз енді бұл салада әлде бар түйткілдерді айтып тұр. Бұл түйткіл емес, бұл келесі деңгей деп айтайықшы, дамудың келесі деңгей. Иә, келесі қолға алатын енді жаңа бағдарламалар жүзеге асып жатыр, бәрі қамту мәселесі бәрі қолға алынды деп айттыңыздар ғой, енді біз келесі деңгейге көтерілуіміз керек. Ол адамдарға одан сайын мүмкіндік жасау, одан сайын жағдай жасау деген мәселе ғой. Енді арнайы министрліктер осы уақытта қазір арнайы бағдарламаларын жасау керек сияқты. Жалпы енді қазір біз байланысқа шығып тұрған тағы бір спикеріміз Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің Лунара Нуридинова, инклюзия департаментінің бас сарапшысы. Лунара ханым, енді жалпы енді осы мүгедек жандарға қолдау көрсету бағытында тағы да қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Мына оңалту мәселелеріне байланысты қандай жаңа бағдарламалар бар? Соларға тоқталып өтсеңіз. Рахмет, сәлематсыздар ма? Бүгінгі таңда елімізде 732 мыңнан астам мүгедектігі бар адамдар тұрады. Жалпы барлығына белгілі 23 жылдың 1 шілдесінен бастап Қазақстан Республикасының әлеуметтік кодексі күшіне енді. Бұл кодексте мүгедектігі бар адамдардың құқықтары мен міндеттері айқындалған, көптеген шараларға басымдылық берілген. Жалпы бүгінгі таңда мүгедектігі бар адамдарға мемлекеттік қолдау жүйесі проактивті формат жүйесінде әлеуметтік қызметтер порталымен жүзеге асырылады. Бұл порталда техникалық оңалту құралдары бойынша 794 өнім беруші тіркелген, 122 санаториялық курорттық емделу мекемесі тіркелген, және 760-тан астам жаңағы ымдау тілінің қызметін көрсететін өнім беруші тіркелген. Сонымен бірге бұл техникалық құралдарды қамтамасыз етуге
ол яғни ол құралдарды ажыратып айтатын болсақ, протездік, ортопедиялық құралдар, кресло-арба, тифлотехникалық құралдар, сонымен қатар міндетті гигиеналық құралдар жатады. Яғни осы ағымдағы жылға 794 мыңнан астам адамға бұл көмектер көрсетілген, қажетті көмектер. Сонымен бірге 26 мыңнан астам адамға жеке көмекші қызметі көрсетілген, және 80 мыңнан астам тұлға жаңағы санаториялық курорттық емделу қызметін алған, 8 мыңнан астам адам ымдау тілінің қызметін алған барлығы. Жақсы. Сонымен бірге енді қолжетімділік тақырыбына келетін болсақ, жалпы министрлікте қолжетімділіктің интерактивті картасы деген сайт бар. Бүгінгі таңда ол картада 43 мыңнан астам жаңа әлеуметтік инфрақұрылымдық объектлары енгізілген. Солардың тізімі бар ғой, иә? Уже оны енгізу жергілікті атқарушы органдар, өкілетті органдар енгізеді. Ол жерде енді 19 мыңнан астамы толықтай мүгедектігі бар адамдарға бейімделген, яғни оның ішіне жаңағы көзі нашар көретін зағиф жандарға арналған, жаңа кресло арбамен жүретін адамдарға арналған өзіне жаңа қолжетімділік жүйелер бар ғой, соның бәрі толықтай жаңағы бейімделген. Жақсы. Сонымен қатар Жақсы, рахмет. Мәліметтеріңізге көп-көп рахмет. Мен бір сұрағымды Жансая ханым өзіңізге қоя кетейін, және енді хабарымыз қазір аяқталып келе жатыр, бір минуттай уақытымыз бар. Мысалға, және мамандықтарды игеру мәселесіне байланысты бізде, және Таңсәуле мырза жақсы мәселелерді көтерді ғой. Сол бағытта қандай жобалар, бағдарламалар жүзеге асатын болады алдағы уақытта? Мен жаңа атап өткендей, жұмыс берушілердің сұранысы бойынша бізде кәсіптік оқыту жүргізіледі, 6 айлық мерзімді құрайды. Жұмыс берушілердің сұранысы бойынша біз мансап орталығына адамдар жүгінеді, мүгедектігі бар адамдар болсын, жұмыссыз азаматтар болсын жүгінеді. Оқыту мерзімі 6 айды құрайды, ол кезде стипендия төленеді, оның жүру ақысы барлығы төленеді. Сіздер өздеріңіз жасайсыздар ғой, иә, осындай жандарға? Жоқ, жұмыс беруші сұранысы бойынша. Маған мысалы осындай азамат керек, жұмысқа аламын дейді, сондай мамандықты оқытады, ол 6 ай мерзімді құрайды, одан кейін шарт жасалады, сол 6 айда аяқтағаннан кейін. Осыны сіздер мына мүмкіндігі шектеулі адамдарға қалай ұсынасыздар деген мәселе? Оны мансап орталығына жүгінеді ғой, жұмыспен қамту орталығына жүгінген кезде түсіндіру жұмыстары жүргізіледі, осындай қолдау шаралары туралы түсіндіріледі. Мүгедектігі бар адам өзінің қабілеті бойынша таңдайды да жаңа кәсіп түрін үйреніп, ары қарай жұмысқа орналасады. Жақсы. Енді біз енді хабарымыз аяқталып келе жатыр, бірақ мына мәселелерге де назар аударуымыз керек сияқты. Шынымен де жаңа Таңсәуле мырза көтерген негізгі түйткілдер, шынымен де мына бейімдеу орталықтары, немесе және әрбір әкімшілікте арнайы кеңесшілер болу деген мәселе, қазір енді үкімет те бұған арнайы назар аударып отыр. Және осы өткен үкімет отырысында Олжас Бектенов мырза осы әкімдіктерге де осы бағытта арнайы тапсырмалар жүктеді. Бірақ қазіргі осы мүгедек жандарға жасап отқан жағдайға байланысты мардымсыз деген баға берілді. Бұл енді шын айту керек, әлде кемшіліктердің, түйткілдердің бар екендігі деген мәселе ғой. Сондықтан да мен алдағы уақытта екі министрліктің өкілдері де арамызда тұр, және басқа да осы салаға қатысты министрліктің өкілдері бұл мәселелерге назар аудару керек. Бұл енді алдағы уақытта біртіндеп енді инклюзивті қоғам дегеннің өз мағынасы да сол ғой, ол президенттің арнайы тапсырмасы. Сондықтан да біз өркениетті елдердегідей мүгедек адамдарға да жан жақты жағдай жасауымыз қажет.